Келер жылы еліміз ғарышқа екі спутник ұшырат, сөйтіп көктегі қазақстандық жер серіктердің саны 6 болмақ. Бұған қоса Астанада жасалатын ғарыш аппараттарының құрамдас бөліктеріне де тапсырыс түсіп отыр. Тақырыпты әріптесім Рауан Мыңбаев тарқатсын. Мына құрылыс алаңында 2 жылдан кейін тымадада теңгесі жоқ жерсеріктер шығаратын жаңа зауыт пайда болады. Елорда іргесінде салынып жатқан бұл конструкторлық бюроның өнімдері орта есеппен 200 миллион еуроға сатылуы тиіс. Ал мына 6 қабатты нысанда аталмыш ғарыш аппараттарының бөлшектері құрастырылады. Қос ғимарат іске қосылса, қазақстандық жерсеріктерді Азия елдері алуға дайын. Все оборудование технологическое изготовлено в Европе. Зауыттың барлық қондырғылары Европада дайындалды. 42 айында олар осында әкелінеді. Орталық Азия мен араб мемлекеттері елімізде құрастырылған ғарыштық аппараттарды сатып алмақ. Ондағы қазақстандық үлес 55% құрайды. Егер бір жерсерік 200 миллион еуроға бағаланса, тең жартысы жергілікті қазынаға құйылады. Қалғаны акционерлерге үлестіріледі. Ұлттық ғарыш орталығының құрылысы 2025 жылы толық аяқталады. Қазірдің өзінде мұнда жоғары дәлдікті навигация жүйесі, дифференциалды түзету және мониторинг орталығы мен сәйкестікті бағалау зертханасы жұмыс істейді. Яғни мұнда ғарыш аппаратының құрамдас бөліктері құрастырылып жатыр. Тіпті әлемге әйгілі Airbus компаниясы тарапынан алғашқы тапсырыс та келіп түскен. Это многослойный термоизолирующий материал. Бұл материал ғарыш аппаратқа қажетті ауа температурасын қамтамасыз етіп, күн көзінен қорғайды. Қазір осындай өнімді арнайы тапсырыспен құрастыруға дайынбыз. 42 айында құжаттарын толық рәсімдеп, Еуропадағы ғарыш аппараттарын құрастыратын ең ірі компанияға сатуды бастаймыз. Араға 3 жыл салып, қазақстандық ғарыш аппараттарының тағы екеуі көкке көтеріледі. Алғашқысы Ресей жерінен ұшырылмақ. Эстесат деп аталатын ғылыми жерсеріктің ерекшелігі толық отандық технологиямен дайындалды. Жер сілкінісін болжауға арналған екінші аппараттың да ұшырылымы келер жылға жоспарланған. Қазір біз сол спутниктерді функционалдық сынақтардан өткізіп жатырмыз. Бірінші спутник ол технологиялық спутник. Бұл спутникте біз өзіміздің қазақстандық мамандар құрастырған екінші спутник. Ол ғылыми спутник. Оның салмағы 3-5 килограмм. Ол да сол орбитаға ұшылады, 542. Жер сілкіністерді қашан болатынын болжау үшін жасалған. Жалпы еліміздің жер серіктеріне жұмсалған қаржы көп ұзамай қайтарылады, яғни солардың әрқайсысы бюджетке қыруар пайда келеді. Осыдан 2 жыл бұрын ұшырылған жерді қашықтықтан зондтауға арналған Қазеусат 1 және Қазеусат 2 спутниктері дүние жүзі бойынша 200 миллион шаршы шақырым жерді суретке түсіріп, қазынаға миллиондаған қаржы құйып отыр. Рауан Мыңбаев, Ерлан Наурызбаев, 24 KZ, Астана.